Қазақстан мен Ресейдің Челябі облысы арасындағы тауар айналымы былтыр 2 миллиард ақш долларынан асып түсті. Сарапшылардың айтуынша соңғы 3 жылда көрші елдің шекаралас өңірлерімен сауда саттықта тұрақты өсім бар. Мысалы, Челябі облысындағы тауар айналымының 3-тен бірі Қазақстанға тиесілі. Оның негізгі бөлігі тау-кен өнімдері болғанымен отандық ауыл шаруашылық тауарларына деген сұраныс та артып келеді. Сондықтан 2020 жылы да екі ел арасындағы алыс-беріс кемей қоймай істейді ресейлік сарапшылар. Очень многое будет зависеть от макроэкономической. Әрине, оның бәрі макроэкономикалық жағдайға байланысты болады. Қытай бағыты қазір жартылай жабық. Бұл өз кезегінде металл құнының төмендеуіне әкеліп соғуы мүмкін. Осындай мәселелер кедергі тудырмаса, тауар айналымында кем дегенде былтырғы деңгейде қалуға тиістіміз.